Ассалаумағалейкум, мен құрметті көрермендерім. Баршаңызға қайырлы күн. Мінекей қазір қорадамыз. Манаға видеода уәде еткендей, кешегі видеода, бүгінгі таңертең видеода уәде еткендей, салмақтарын өлшейміз. Тауықтардың барлығын мына қойып міне тұр тауықтар. Бәрі осында тұр. Осының ішінде тауықтарға бөлек қойып қойдым. Тұра берсін деп. Қалғандар осылы тұр. Так, ең бірінші біздер қазір давай мына ақтың салмағын өлшеп көрейік. Ұстаған кезде сақ болыңыздар. Қанатын сындырып алмаңыздар. Тәтір. Ұстаған кезде сақ болыңыздар. Так, біздер ағайында өткені салмағын өлшейміз. Кір, раной. Давай. Так. Бізде салмақ өлшейтін баяғы Советский Союздың кезінде қалған ғой. Так, мінекей. Тірлей весі 4,5. Так, жоқ. 4800. 4800 тірлей келасы. Дұрыс салмақ қосып тұрған жоқ келасы. Ақ деген. 4800. Не то салмақ. Так. Лаванда мен белыйдың шатысқан пародысын көрейік. Еркек кеше. Қанаттарын осылай ұстаған кезде қанатын сақ болыңыздар. Қанатын сындырып болмаңыздар, аяғына жарақат алып. Қаной. Телефон сындырасын. Телефон ұстап тұрсыңдар. Так. Лаванда мен ненікін көремін деп қазір. Так. Мінекей. 4 келе. 4 келе мұны. Лаванда 4 келе. Так. Сақтап қойыңыздар. Комментария жазып жүріңіздер. Белыйдың салмағы 4 келе 800. Лаванда мен белый шатыс 4 келе. Тірі салмақтары. Әлі ұстасаң семірет. Так, қара қайда? Раной. Қара қайда, қара. Так, мына қараны салмағын көрейік. Көп айтады ғой, қаралардың салмақтары болмайды. Анау деп көрейік салмақтарын. Асырауға жақсы ма, шамалы ма деген сияқты ғой. Енді белыйдың салмағы нормальный енді. Асықпашы, ыңғайсыз көрсің. Так. Мына қараның салмағын көрейін. Так. 4 келе 100. 4 келе 100 қараның салмағы. Нормально қараның салмағы. Асықпа, қанат сындырмасын. Так, нормально өріп тұр, қара. 4 келе 100 семіртсе, одан да жақсы береді ғой. Так. Бір аналықты өлшейін да, бір аналық. Барлығы бірдей аналықтардың. Тек қана біреуін өлшейін, нормально дейтін. Қайсысы нормально? Аналықтарды енді бірден примерно ондай көп болмайтын шығар. Орта средний өлшейін жуатын, не семізде емес, не артта емес, короче. Орташа
асықпаңдар. Ой, растыды шустрый ғой. Шустрый ғой. Анандай қойдың салмағын өлшеп сатып алу керек. Қамшыққа сарын қайсылау екен. Так. Енді өткінің аналығының салмағы. Так, қозалмашы. 2 кило 100 дейді. Мінеке салмағы түрлі аналықтардың 2 кило 100. Шыға. Айттым ойын асық болында. Аяқтарын сап болу да шығарған кезде. Так, башкирский үйректі өлшеп қойдық. Сол қызық маған бар, мұқтақандай емес. Дым салмау жоқ қой мынада дейтін. Бай. Бұда дым салмау жоқ қой. Енді арғаратай өздеріңіз көресіздер ғой. Асырайтын порода ма, асырамайтын порода ма. Короче, яшымен берсе семіреді, негізінде бар ғой. Яшымен бидай берсеңіздер, бұлар мамет семіреді ғой. Кебекке араластырып, тұра-тұр. Так, 1 кило 900. Міне, көрсетпен видео көрсетпен. 1 кило 900. Ада жоқ, салма жоқ өші. Аналықтарын өлшемей қойын, бірдей бәрі. Так, башкирский үйректің аталығын өлшеп көрейік. Так, қайсы аталық? Артындағы аталық сияқты. Аналық қараған аталықтарды салмақ көп болады. Отыр аны. Достар, бірден айтып қой, мен ет бағатында ұстап жатқан жоқпын. Құстарды тек әдемірекке ұстап жатырмын. Ет бағатына ұстайтын болса, мен сіздерге башкирский үйректі кеңес бермеймін ет бағатына ұстауға. Өйткені салмағы жоқ, көріпсіздер ғой. Ебайт, прикинь, 3 кило 100-ді. Үйректің еркегі 3 кило 100. Семіртсе, нормально вещіне ет тұр ғой. 3 кило 100 дейді. По приколу әтештерді өлшеп көрейік те, достар. Так, раной. Өстір екен. 5 айдан асқан австралау әтеші. Салмақ өлшеп көрейік. Прикол үшін. Так. 2 кило 900, почти 3 кило. 3 кило көрсетіп тұр, 5 айдан асқаны. Австралиялықтың әтеші. Бұл тоже анандай семірту мақсатында емес. Мұны әтешті былай ұстап отыр. Чиз тауыққа қарайтын несі ғой. Маған, короче, яшмен бидай берсе, бұл да тоже жақсы семіреді ғой. Көчейінді көрейік. Так, көчейінің салмағын көрейік. Так, көчейінің салмағы тоже 2 кило 900, 3 кило почти. Айттым ғой, менде тауықтар семіз емес деп. Өйткені мен бұларды ет бағатында ұстап жатқан жоқпын. Мен бұларды тек қана тауыққа секіру мақсатында ұстап жүрмін ғой. Өйткені әтеш семіз болса, әтеш шашап қалдық қой. Әтеш семіз болса, тауыққа секірген жағдайда ұрықтанбауы мүмкін. Сол себепті мен бұларды
семірту мақсатында ұстап жатқан жоқпын. Чисті жұмыртқасын алып, ақша табу мақсатында ұстап жатырмын. Енді сіздерге айтып кетейін, мысалы, мына үйректерді, мына ақ үйректі ет бағытын ұстауға болады. Жақсы семіртсеңіздер. Екеуі де еркек емес. Екеуі осы. Так, біреу ұрғашы ана. Басын андай қылып изейді. Так, ақ индаотканы ұстауға кеңес беремін сіздерге. Ет бағытында семіртсе жақсы болады. Мына қараларда да семіртсе жақсы семіреді екен. Онда ешқандай күмән жоқ. Алдағы уақытта биыл енді біздер бұнардың бастарын түгел көбейтіп алсақ, келесі жылы еркектерінің барлығын откормға қоямыз, полный. И және де басқа линиядан, басқа жақтан еркектерін алып келіп, өзіміздің еркектерін полный откормға қоямыз. Сол кезде тағы да бір алла амандығын берсе өлшейтін боламыз. Қазір бізде ауа райы не болып тұр, өздеріңіз байқаған шығарсыздар. Қыс кеш келді, но бірақ кеш келсе де аязбен келіп тұр ғой. Қыс деген. Осы бізде достар жағдай қазір. Бірақ та тауықтарыңыздың тамақтану режимін өзгертпеңіздер. Міндетті түрде жақсы тамақтандырыңыздар. Өйткені дұрыс тамақтанбаса тоже әлсіреп, әлсіз болып өліп қалуы мүмкін. Осы жағдайлар. Осы достар, видео ұзақ болып кетті, но сіздерге жақсы кеңес бердім деген ойдамын. Енді жақсы видео болды деген ойдамын. Бірақ салмақтарын өлшедік, өздеріңіз көрдіңіздер. Мен де қазір ең көп беріп тұрғаным мына белый ақ индаотканың аталауы. Тоже ақ үйрекке жақсы беріп тұр. Башкирский үйректер шамалы беріп тұр. Еле семірмегендікі ма. Но бірақ осыны аязды күні қыстарыңызды далаға шығармаңыздар. Мына просто алғашқы қарды көрсін, семірсін деген мақсатында шығарып жатырмын. Қамап тастаймын. Шығыңдар, қайт суын алып тастайын. Все, давайте достар, келесі видеода көріскенше сау саламатта болыңыздар. Келесі қандай видео түсірейік, комментарияға жазып кетіңіздер. Міндетті түрде сіздердің сұрақтарыңыз бойынша видеолардың барлығын түсіріп көрсететін боламын. Алдағы уақытта сіздерге пайдалы кеңестер айтып отырамын. Тауықты қалай жұмыртқа тудырту керек, қандай порода баққан дұрыс дейтін видеолардың барлығы біздің YouTube каналда бар, TikTok каналда да бар. Барлығын көрсеңіздер болады. Мен енді жаңа видео, жаңа контенттер сүргім келіп отыр. Bir нәрсе видеоны қайта-қайта сол видеода айта бергім келмейді. Сол себепті сіздер комментарияға жазып кетсеңіздер, осындай видео сүр, осындай видео жақсы, осындай контент сүр дейтін болсаңыздар, мен сіздерге соны түсіріп көрсететін болам. Енді тауық туралы, жұмыртқа туу туралы видеолар менің YouTube каналымда бар. Вообще ешкім сүрмеген видеоларды сүргім келіп тұр. Сол себепті сондай видеоларды комментарияға жазып кетіңіздер. Все, давайте достар.